Енді біреудің әнін рұқсатсыз шырқап, жазғаны мен жасағанын сұраусыз пайдаланғандар 300 000 теңге кешіріңіздер, айыппұл арқалап, 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Әділет министрлігі бүгінде авторлық құққа қатысты әкімшілік жауапкершілік енгізуді қарастырып жатыр. Сондай-ақ, тауар белгісін заңсыз пайдаланғандарға да жаза күшеймек. Жаңа заң жобасында автордың кез келген туындысын рұқсатсыз алып, өз мақсатына пайдаланатындарға жазаны күшейту қарастырылған. Заңсыз ісі үшін азаматтарға 295 360 теңге айыппұл немесе 3 жылдан 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген. Аталмыш бастамамен композитор Әзиз Балтабекұлы да келіседі. Ол жазаны күшейту заңсыздықтардың алдын алуға сеп болады дейді. Бізде көп жағдайда ешбір рұқсатсыз, мен әрине көпке топырақ шашпайым, бәрі сөйтіп орындайды деген сияқты, бірақ басым көпшілігі әндерді жаңында рұқсатсыз кавер деп жатады біреулер. Да, тіпті кавер болған күннің өзінде менің ойымша автордан бір ауыз рұқсат сұралып, тегі жазбаша түрде болмаса да, ауызша егерде автор өзінің иясын айтатын болса ғана орындауға мен жалпы сондай көзқарасқа өзім сондай ұстанымды тиктокқа қой, бір өзім шығара салдық қой дейтін сияқты, барын жүрдім келдім деген нәрсе жалпы дұрыс емес қой. Егерде авторлық құқық қатты қатаң қадағаланып қорғалатын болса, мен ойымша тіпті біраз бір жүйе орнына келер деп өз басым есептеймін. Ал мейрамханалар мен караокеде орындаушы белгілі бір автордың туындысын шырқайтын болса, міндетті түрде ұжымдық ұйымдармен шарт жасасуы тиіс. Шартқа сәйкес шығарма иесіне ай сайын сыйақы беру міндеттеледі. Сондай-ақ министрлік тауар сыртындағы таңбаларды заңсыз пайдалану әрекеттеріне де шара қолданбақ. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында тауар таңбаларын заңсыз пайдалану және жасанды тауар өнімдерін, сонымен қатар контрафактілік өнімдердің осы нарықта кең таралуы ол өте өзекті мәселе. Және осыған сәйкес Қазақстан Республикасының әділет министрлігі қылмыстық кодексінің 222 бабына сәйкес осы тауарларды және жаңағы контрафактілік өнімдердің пайдалану жөніндегі қылмыстық жазаны қатаңдату жөнінде жұмыстар жүргізуде. Осылайша жауаптылар жыл соңына дейін айыппұлдың жаңа түрін енгізбек. Әзірге заң жобасы пысықталып жатыр. Диана Тұрлыбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматыдан.